Мынау қамба. Иә. Шақыр бастық, әкім, бәрін шақыр. Қай жерден жауап көріңіз? Қай жерден ол? Ал, Ринат аға, Мақсат аға, Түркістанға барып келдіңіздер. Енді көріп жатыр, қоғам айтып жатыр, Яссауи кесенесінен басқа барлығы сатылып кеткен деп. Енді өздеріңіз аяқ басып көріп келдіңіздер, мән жайды өздеріңізден естісек. Енді түсініктемені біздің беруімізден бұрын құзырлы органдар беру керек шығар. Біздікі тек осы мәселені жеткізу, халықтың дауысын жеткізу. Себебі Қазақстан Республикасында сайланбалы органдардың қызметкерлерінің ішіндегі бірегейі ол парламент мәжілісінің депутаттары. Сондықтан барынша халықтың дауысын атқарушы билікке жеткізуге тырысамыз. Міне, жаңа ғана премьер министр Әлихан Смайыловқа, бас прокурор Берік Асыловтың атына ашық үндеуімізді жарияладық. Қазір, міне, хат күйінде жолдап жатырмыз. Видео үндеуіміз, міне, жаңа ғана парақшамызда жарияланды. Сол кіріп көрсеңіздер болады, танысып. Аяқ жуатын емес.